арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар. Жаннан қымбат оларғар, мен жастарға сенемін. Мен де енді сол қазақтың жастарымен жұмыс жасауға тырысам, жеке сөйлесулерді көбейтем, жалпы саяси күреске аттанам деген жастардың маған хат жазып жекеме хабарласқанына қатты разымын. Қазіргі мынау қазақтың басында қиын жағдайды ойлап, ақырып, не істейміз аға деп ақылдасып, сырласып маған хат жазған жастардың айналасы тіпті 18-дің ішінде, 25-28-дің айналасында, 30-35-дің айналасындағы жастарды көргенде мен таңырқадым. Нағыз ертеңгі ұлтымыздың болашағы болатын жастар міне бізбен хабарласып, аға не істейік аға? Мынау қазақты құтқаратын бір мүмкіндік бар ма аға? Сіз былай таусылсаңыз біз қайтеміз аға деп өздерін таныстырып, сол хаттарды оқығанда сөздің шыны бүгін кофемді ішіп отырып көзімнен жас шығып кетті. Осындай бізді қолдап отырған, отқа кеудесін тосуға дайын қазақтың осындай жастар тұрғанда біз неге таусылуға тиіспіз? Біз жеңеміз, жеңіс келеді. Әр жолғы халықаралық соғыс империялардың ыдырауымен аяқтайды. Бірінші реткі, бірінші дүниежүзілік соғыста империялардың құлауымен аяқтады. Германияның соғыста жеңілуі, Шар-Россияның жеңілуі, Осман Түркі империясының ыдырауы, қаншама Азия, Африка, Латын Америкадағы елдердің тәуелсіздік алуы сол бірінші дүниежүзілік соғыс және екінші дүниежүзілік соғыстан кейін болды. Осы жолғы соғыста орысты көрін апаратын соғыс. Орыс дәл қазір соңғы демі үзіліп, қош сау болыңдар кеттім деп кете қойған жоқ. Бірақ көрге қарай жақындады. Қазіргі орыс 3 жылдың алдындағы соғыс бастаған кездегі орыс емес. Қазіргі орыстың техникасының түрінде білді, технологиясының түрінде білді. Әлемге әйгілі атақты ойбай деген зымыранның сиқы белгілі болды. Біз деген аспанда ұшып жүрген масаны да ұстап аламыз дейтін әлемге әйгілі С-300, С-400, С-500 дейтін әуе қорғаныс жүйесінің қандай екендігі белгілі болды. Жай әшейінгі қарумен украиндер тасталқанын шығарып жатыр. Біздің кинжал зымыранымыз, біздің Сармат зымыранымыз, біздің Искандер зымыранымыз деп аузын қайыстай созып орыстар сынып кебінгенде мына бәлелер шында бірдеңе істеп қойған екен деп шошысақ, Искандер де, Сарматы да, кинжалы да әшейін бірдеңке екен. Ойбай, біздің Су-57 деген ұшағымыз бар деді. Су-57 деген ойбай деп орыстар атын 57 қойды. Ол деген F-35 қосылған F-22 деді. Американың ең атақты F-35 мен F-22-сін қоссаң бір Су-57-ге тең болады деп әдейі 57 қойды оның атын. F-35 деген енді бүкіл дүниедегі ең озық ұшақ қой, анау содан артық деді ғой әуел. Сөйтіп еді ол Су-57-сі де белгілі болып қалды. Яғни орыстың енді сармайдай сақтаған қаруының қаншалық жорға екендігі белгілі болды. Сондықтан енді Еуропада, Америкада сол орыстың сол атомын ғана ойымдап тұр, бірақ басқасынан басы қатып тұрған жері жоқ. Сондықтан орыс өле қоймады деп түңілмейік, торықпайық. Орыс өлмесе де рәкке тап болды ғой. Және рәктің соңғы басқышында. Орыстың өлуі тек уақыт мәселесі ғана. Орыс баяғы рәктің соңғы басқышына өтті қысқасы. Орысқа жаңағы әдемілеп тұрып рәктің клеткасын еккенде де оның ең ауырын, ең жаңа ем қонбасын екті. Енді осыдан орыс өледі. Бар болғаны ол тек уақыт мәселесі болып тұр. Менің айтарым осы. Тағы біраз сөздерім бар еді. Сондықтан елге жұртқа емін еркін айтайын. Оны сіздерде таң атқан кезде сөйлеймін-ау, бізде түн болғанда сөйлеймін. Немесе сіздерде кеш батқанда сөйлеуім мүмкін. Қазір бір кездесетін, жүздесетін азаматтарым бар еді. Соны кездесіп, жүздесіп олайын уағында. Бізде қазір кешкі сағат 7. Сіздерде таңғы сағат қанша болды қазір? Таңғы сағат сіздерде мен білгенде 5 болды ғой дейме. Уақыт айтып жіберіңіздер.
Алматы уақыты менен қанша болып кетті өзі. Мен сол сіздерде қысқасы сіздер оянған кезде Алматыда 5-тен 5 кетіпті. Бізде кешкі 7-тен 5 кетті. Жақсы, аман сау болыңыздар. 8-ші қарашаларыңыз жайлы жақсы болсын, амандық болсын. Тек уайымдап кетпеңіздер. Уайымдап кетпеңіздер. Енді ойлашы, қатты үміттендік қой. Осы бүгін ертең Кремль тасталқан болса, бүгін ертең Тоқаев, Назарбаевтың көзін құрсақ, бүгін ертең қазақ азаттыққа шықса деп ойлап едік. Біз асыққанмен жаратушы асықпайды екен ғой. Пендеміз ғой сол үшінде. Сол үшінде бендеміз. Сол үшінде инсанбыз ғой. Инсан деген ұмытшақ деген сөз екен. Сол үшінде сол пендеміз. Енді күтеміз, енді қайтеміз. Оятайық енді қазақты. Бұл қазақты бір күнде 1000 рет жек көріп, 1000 рет сүйесің енді. Амал жоқ. Кім бізді қазақ болып дүниеге келсін депті. Амал жоқ. Қазақты 1000 рет жек көріп, 1001 рет қайтадан айналайын қазағым-ай деп еңіреп тұрып сүйесің ғой. Біз қазақтың ұлтшылдары бір алқаш әкенің баласы сияқтымыз да. Менің бала күнде қатты өзім жақсы көрген бір қыздың әкесі алқаш еді. Мен сонда сол қыз қатты азаптанатын. Қатты азаптанатын. Мен сонда көп нәрсені түсінбейтінмін. Енді қазір түсініп отырмын. Неге? Мектепте балалар оқудан қайтатын кезде жаңағы қатты абыройлы сыйлы қыздың әкесі мас болып қолын ербеңдетіп үйіне кетіп бара жатады. Бүкіл көшені басына көтеріп. Сонда ана қыз еңіреп жібереді. Еңіреп жібереді. Бірақ жек көрсе де әкесі. Оның 50% кенді соның қолынан кепті. Жақсы көрсе де әкесі. Әкесі алқаш екен деп одан бас тарта алмайды. Батпаққа жығылып құлап жатса, әке деп жан ұшырып, жылап, еңіреп, басын сүйейді. Біз қазақ ұлтшылдары тура сол алқаш әкесі бар жақсы бала сияқтымыз ғой. Қазақты жек көріп кетесің, төңіліп кетесің, торғып кетесің. Жаңағы қызды әкесін жек көріп кетеді. Абыройын төгіп, бүкіл сабақтастарының алдында, сыныптастарының алдында абыройын төгіп, батпақ болып сөйтіп жүрді. Ол жақсы көре ме? Бірақ бас тарта алмайды. Әке деп жылап отырып, батпаққа батса сүйеп, бетін сүртіп отырады. Мысалы, біз де сондаймыз. Бізде сол қазақты жек көріп, батпаққа батып, малшынып, онысы есінде жоқ, тойлап, жаңағы пір тұтпайтын, әулие тұтпайтын, өңкей көкмей, есек миларды пір тұтып, әулие тұтып, жұлдыз тұтып, табынып, дін тонын жамылған шайтандарды ұстаз деп, өз бұтында бүтін дамбалы жоқ ұстаздарына жіп мінгізтіп, тоқал алып беріп, өздерінің қатыны жоқ, ұстаздарына 10-шы тоқал алып беріп, өздерінің басында бүтін күркесі жоқ, бүтін лашығы жоқ, ұстаздарына Мекке, Медине, Дубай, Стамбулдан 10-шы, 15-ші коттедж алып беріп, мешітке жылу атап, өз бұтында бүтін дамбалы жоқ, әлгі әнші биші күйшіні тойына шақырып, сөйтіп азып тозып жүрген қазақты көргенде жек көресің ғой. Бірақ қайтесің енді? 1000 рет жек көріп, 1001 рет сол қазағым деп еңіреп жылап, тағы басын сүйейсің енді. Аузына су тамызасың. Тура сондаймыз. Амал жоқ енді. Қайтесің? Қазақ болып дүниеге келіп қалдық енді. Құдай бізден сұраған жоқ. Кім боласың? Кәріс қылып жіберейін ба? Жапон қылып дүниеге жіберейін ба? Ағылшын болып, жойт болып дүниеге барасың ба? Кім боласың? Сұрай, айтшы талабыңды деп бізден сұраған жоқ қой Құдай. Дүниеге келгенде бар, білдік қазақ екенімізді, тіпті білген жоқпыз аз. Кейін бар, анау кім десек, ол мындай халық, мынау кім, біз мындай халықпыз деп сөйтіп жүріп, дедік бір. Біздің қалауымыздан тыс, яғни Құдайдың қалауы болып тұр ғой. Біз қалаған жоқпыз. Егер сізден Құдай мүмкіндік беріп, кім боласың? Саған тағы бір мәрте орай берейін, дүниеге келгенде десе, сіз кім боласың едіңіз? Егер Құдай маған сондай орай беріп, әй Серікжан сен қазақтарды айтып жылап, қазақты айтып қуанып, қазақтарды оятам деп, тарихты айтып, саясатты айтып, ғылымды айтып, сен тозып кеттің ғой, енді саған бір қайта бір дүниеге жіберейін, кім боласың десе, әй мен ойланбай тұрып тағы қазақ болам,
енді мені қазақ қылып жібермесең, мен оятпасам кім оятады деп, тағы сол қазақ болып алам ау мен сондай болып адаммын енді. Сізге егер Құдай сондай бір сұрақ қойса, кім боласыз? Құдай біледі, сіз де қазақ боласыз ау. Енді әлгі көзім неғып көк болмай қалды, мұрным неғып пістемей қалды, неғып менің атым Жайлауқан, Жайлаугүл, неғып орыс құсап Наташа деп қоймаған, орыс болып неге тумадық деп өкініп жүрген орыс құлдар, енді орыс болса орыс болар, бірақ мен бәрібір тағы қазақ болам. Жақсы, аман сау болыңыздар, қалың елім, қазағым. Мен бір жұмыстың бабымен біраз сапарлап қалдым. Сондықтан баршаларыңызға дәл уағында интернетте сөйлей алмасам, айыпқа бұйырмаңыздар, кешірім сұрай отырып, мен сол хаттарға жауап бердім. Негізі ойымда әлі бір 10 сұраққа жауап берем деген. Әлі айтылмаған сөздерімді ана хатта неге анау, неге бұлай, не ана мынау көп сөздерге мен ендігі екінші мынау сұрақ жауап Серікжан Біләштен сұрақтарға жауап дедім ғой, сосын сұрақтарға жауап 2, сұрақтарға жауап 3 деп мына кездесуімді аяқтағаннан кейін берем. Қазір бізде 7:11 кетті. Сондықтан мен 7:30-да кездесем. Таксимен баратын 5-ақ минуттық жер. Жарайды. Жаяу бара салам. Онда жақсы, аман сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Біз біргеміз. 1000 рет жек көрсем де 1001 рет қайта сүйетін қазағымсыздар. Біргеміз. Отына да күйеміз, суығына да тоңамыз, қызығында көреміз, дертінде тартамыз. Енді қайтеміз. Мен ішпеген у бар ма деп Абай атамыз айтқандай, қазақ болып, қазақты сүйіп, дүниеге келгесін енді осымен көрге кіреміз. Басқа амал жоқ. Жақсы, аман болыңыздар. Тек жақсылықты несіп қысыншы. Күллі ғаламның жаратушы жалғыз иесінен осы қазақ халқына екі әлемдік жақсылықты несіп қысын дейді. Қазақтың ұлтшыл, ашық ойлы, күрескер азаматтар көбейсін деп тілеймін. Қазақ барлық міншіл күншілдікті, тырнақ астынан кіріздеушілікті, жікшілдікті, үркектікті, қорқақтықты бәрін тастап, барлық құдай сүймейтін жаман мінездің бәрінен арылып, өзін-өзі жуып, өзін-өзі шайып, ағарып, тазарып, құдай сүйетін қасиеттерді бойына жұқтырып, дамытып өзін, ертең бір өскен, өркендеген, дамыған, мықты бір қауымға айналайықшы. Амин. Аллаху акбар. Аман болыңыздар. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған. Көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Тау суындай гүрілдер, айбындала шерімдер, алтын арқа жеріндер, мен жастарға сенемін. Қажу бар ма сұңқарға, талу бар ма тұлпарға, иман күшті оларда, мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, алаш атын аспанға, шығарар олар бір таңда. Мен жастарға сенемін.